Ақмола облысы, Бұланды ауданы, Макинск қаласының номер 2 жалпы орта білім беретін мектебінің 5 А сынып оқушысы Бағжан Қазақ Ақсәуле. Ахмет Байтұрсынұлы, «Анама хат». Қарағым, дұғай күйім, қамқор анам, арнап хат жазайын деп алдым қалам. Сені онда, мені мұнда аман сақтап, көруге жазған еді қақ тағалам. Бара алмай өтірікші болып әбден, Семейдің түрмесінде отыр балаң. Мал ұрлап, кісі өлтірген айбысы жоқ. Үкімет өз зорлыққа не бар шаран? Үмітсіз шайтан болсын деген сөз бар. Жолдар көп жәннатқа да тарам-тарам. Оқ тиіп 13-іме ой түсіріп, бітпеген жүрегімне бар бір жарам. Алданып тамағына оны ұмытсам, болғандай жегенімнің бәрі арам. Адамнан туып адам ісін етпей, ұялмай не бетімен көруге барам? Көп айтпай қысқасынан сездіретін, баланың мінезі бар сөзге саран. Кетер деп суға құлап, отқа түсіп, қайғы жеген үшін болам алған. Отырмын абақтың бөлмесіне, бұйрықсыз көз жетеді өлмесіне. Есіктің құлпы мықты, күзетші көп, ажалдан басқа ешкім келмесіне. Қоршаулы айналасы биік қорған, белік қып салған темір терезесіне. Қалайша мұны көріп көңіл сөнбес, аттанып жоқ кезеді бөлмесіне.